12 жасқа толған балаларға арналған. Назарларыңызға жаңа кітаптарға жарқын жол жобасы аясында кітапхана қорына келіп түскен жаңа әдебиеттерді ұсынамыз. Айта кететін болсақ, жазушы-драматург Болат Жандарбековтің Томирис патшайымының қаһармандық тағдыры туралы әңгімелейтін Сақтар кітабы, Ерлан Жиеналиевтің Жәнібек, Сайқын, Шоңай, Жеңіс бекеттері атты әскери драмасы, Баймұрат дала аңызы кітабы, Ермек Тұрсыновтың «Мәмлік» романы, Николай Лугиновтың «Шыңғыс хан әмірі мен тарихи» романы және бүгін сіздер тереңірек танысатын жазушы атаңызға айналған алып тұлға, халық қаһарманы Бауыржан Момышұлының жаңа кітабы «Көз алдында бәріңсің» атты естеліктер мен күнделіктер жинаған. Әр ұлттың, әр халықтың туыс беттес тұғырлы бір тұлғалары болады. Қазақтың сондай бір ірі тұлғасы Батыр Бауыржан Момышұлы. Бұл күнделіктің ерекшелігі Бауыржан Момышұлының болмысының өзі шындыққа суарылғандай алмастай өмір тіршілік екенін көрсетеді. Және ең қызығы, бұрын соңды жарияланбаған күнделіктері мен естеліктері жинағынан Батыр атамызды тағы бір қырынан танитын боласыздар. Бұл кітапта Бауыржан Момышұлының көргені мен көңіліне түйген жайлары күнделік ретінде баяндалады. Атақты замандастары туралы естеліктерін ақтарып, кейбір күрделі қарым-қатынасын да суреттейді. «Көз алдында бәріңсің» кітабының соңғы беттерінде Бауыржан Момышұлы былай дейді. «Жасым 30-да еді, ел қатарында соғысқа аттандым, партияда жоқ кезім. Әскери атағым командирлік жағынан кішкентай ғана. Мен командирлік батальоны, командир полка, дивизия командирі болдым. Мақтау көп болды, оған мастанған жоқпын. Сағынғандарым, сенгендерім, халықтың адал ұлдары, шын жүрек пен ақ ниеттері болды. Алдыңғы шепте өзімді аяғаным жоқ. Халық ұлдары жаумен жағаласқанда оларға сендім, олар маған сенді. Мұны менің жазғаным рас. Бірақ шығарманың шын авторлары бұл жолдардың ақ ниет қалпында маған сенген жауынгерлерім. Көрген көзде, естіген құлақта жазық жоқ деген қазақтың сөзі бар. Сол себепті көрген білгенімді қазақ орыс тілдерімен ұрпаққа өз көзқарасыммен айтып кетуді парыз санадым. Менде ұрпақ керегін алады деген сенім мол, деп жазады Батыр атамыз. Кітапта Батырдың жеке өміріне қатысты оқырманды еріксіз таң қалдыратын дүниелер аз емес. Кей тұстарында қатал, қатаң көрінетін Бауыржан Момышұлының жанының нәзіктігі, ерекше сезімталдығы да оқыған жанды бей жай қалдырмайды.